Маңғыстаулықтардың 42% жеке бизнес ашқан. Өз бетімен табыс табуға жастардың да қызығушылығы жоғары. Аймақ тұрғындары бір ғана Нұр Капитал өңірлік жобасына қатысу үшін аптасына 5-10 жоба ұсынады. Бүгінде 77 кәсіпкерлік бастама мақұлданып, 1%-бен 1,5 миллиард теңге несие берілген. Нәтижесінде өңір бойынша 700-дей жаңа жұмыс орны ашылды. Тілшіміз Талғат Исламұлы сөз алады. Болатбек Нұрмағанбетов жас кәсіпкер ашқан жиһаз құрастыру цехында еңбек етеді. Мұндағы озық үлгідегі технологияларды қысқа мерзімде меңгеріп алған. Аптасына 6 күн жұмыс істеп, берілген тапсырманы тиянақты орындап жүр. Осы цехта жасап отқаныма 3-4 жыл болды. Осы цехта құрастырушы болып жұмыс жасаймын. Жұмысым өзімізге ұнайды. Айлықты уақытылы алып тұрамыз. 23 жастағы Артем есімді кәсіпкер бұл цехті осыдан 3 жыл бұрын ашқан. Өңдеу өнеркәсібі саласын қолға алған ол, шағын кәсіпті қолдау бағдарламасына қатысып, төмен пайызбен несие де алды. Берешек қаражатын өндіріске қажет станоктар алуға жұмсапты. Сәйкесінше мұнда жаңа жұмыс орындары құрылған. На производстве работает 20 сотрудников. Өндіріс орнында 20 адам жұмыс істейді. Басым көпшілігі өзім секілді жастар. Мемлекеттік бағдарлама көмегімен алған станоктарды арнайы шақыртылған мамандар үйретті. Қазір тапсырыстар облыс бойынша келіп түседі. Алдағы 5 жылда нығыздалған ағаш тақтайлар шығаруды қолға аламыз. Соңғы жылдары Маңғыстау өңірінде орта және шағын бизнестің дамуы қарқынды. Қазірде 53 мыңнан астам кәсіпкерлік нысан өз жұмысын жалғап келеді. Айта кетелік, бұл өткен жылға қарағанда 9%-ке артық көрсеткіш. Численность занятых в малом среднем бизнесе составляет 126 тысяч человек. Қазіргі таңда шағын және орта бизнес саласында 126 мың адам жұмыс істейді, яғни аймақ тұрғындарының 42% кәсіпкерлікпен шұғылданады. Және оның былтырғы жылмен салыстырғанда 16%-ке өскенін көріп отырмыз. Осыдан 10 жыл бұрын осы саладағы көрсеткіш бар жоғы 18%-тен сәл асатын. Әрине, бұл Маңғыстау облысында бизнесті қолдауға бағытталған мемлекеттік және аймақтық жобалардың нәтижелі жүзеге асуының жемісі. Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы осы өңірде 2010 жылдан бері сәтті жүзеге асып келеді. Оның аясында алғаш кәсіп бастаған тұрғынның дені бүгінде аяғына нық тұрған. Сондай-ақ еңбек жобасына да халықтың қызығушылығы жоғары. Тек өткен жылдың өзінде 500-ге тарта адамға 2,2 миллиард теңге микронесиелер берілген. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Маңғыстау облысы, хабар 24.